Даму қора аймақ кәсіпкерлеріне өздерінің бизнес жобаларын дамытуға көмектесіп жатыр. Осыдан 2 жыл бұрын мемлекеттің қолдауының арқасында жас кәсіпкер Альбина Рашитова Петропавлда шағын сүт зауытын ашты. Пандемияға қарамастан өндіріс қазір ай сайын өнім көлемін ұлғайтып жатыр. Кәсібінің нәсібін көріп отырған жас кәсіпкермен әріптесім сұхбаттасқан болатын. 2 жыл бұрын мұна алан қаңырап бос тұрды. Қазір мұнда сүт өндейтін және сүт өнімдерін шығаратын заманауи зауыт жұмыс істейді. Қаймақ, сүзбе, ірімшік, сүт ірімшікке арналған жартылай фабрикат мұндағы шығарылатын барлық өнім экологиялық таза, ешқандай концентрат қоспасыз. Өндірісте 12 адам жұмыс істейді. Это у нас лаборатория. Біздің өнімдеріміз сапалы әрі пайдалы болу үшін біз күн сайын талдау жасаймыз. Бастапқы анализді зертханада жүргіземіз. Сүзбені тексереміз, қаймаққа талдау жасаймыз. Кейін одан шығарылатын сары майды тексереміз. Бізде барлық сүт өнім дерне алғашқы талдау міндетті түрде жүргізіледі. Компанияның жетекшісі жас кәсіпкер Альбина Рашитова 2019 жылы өз ісін ашу үшін 20 миллион теңге көлемінде банктен несие алды. Даму қорының субсидияларының арқасында несие бойынша сыйақы мөлшері 8% құрады. После этого, как запустили мы цех, дүкен іске қосылғаннан кейін біз банктен тағы бір несие алдық. Сонымен қатар даму қорының субсидиясымен 40 миллион теңгеге несие желісі ашылды. Біз қазір тағы 30 миллион теңгеге несие алуды жоспарлап отырмыз. Айналым өсуде, біз өз өнімдерімізді басқа қалаларға сатуды ойластырып жатырмыз. Сонымен қатар өнім түрлерін көбейтуді жоспарлап отырмыз. Жыл басынан бері облыста даму қоры 4,5 миллиард теңгенің 170 жобасын қолдады. В целом программа дорожной карты бизнес. Жалпы біздің облыста бағдарлама белсенді түрде іске асырылып жатыр. Бизнестің жол картасы, қарапайым заттардың экономикасы бағдарламалары екі бағытта жүзеге асырылады. Субсидиялар мен кепілдіктер негізінде кәсіпкерлер үшін жылдық ставка 6% құрайды. Кәсіпорын өз өнімдерін қазір Қазақстанның үш ірі қаласында, Петропавлда, Қарағандыда және Нұр-Сұлтанда сатады. Сондай-ақ жас кәсіпкер зауытта ашытылатын сүт өнімдерін шығаруды қолға алмақшы. Аяулым Жолмұқанова, Кирилл Потемкин, Райымбек Биғужаев, жаңалықтар қызметі.